Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Жансая бүгін сіздерге өте дәмді болып шығатын үй жағдайында жасалынатын кеспе көженің рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды, суымызды, тұзымызды салып, ерігенше араластырып аламыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп алыңыз. Үстінен ұнымызды саламыз. Қатты емес, жұмсақ емес, қамыр илейміз. Менімен бірге видеоның соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Қамырымызды осылай илеп аламыз, осындай қаттылықта болады. 5 минутқа қойып қоямыз. 5 минут өткен соң қайтадан алып, қайтадан июін қандырып илейміз. Июін қандырған соң тағы да бір 5 минутқа қойып қоямыз. Етімізді дайындаймыз. Етімізді осылай турап алдым. Картошка, пияз, сәбізімізді де турап аламыз алдын ала. Ыдысымызды отқа қойып, үстінен сұйық майымызды құямыз. Оның үстінен қызған соң пиязымызды салып, қызарғанша қуырамыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, қазақша каналдың одан ары дамуына септігіңізді тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып, осы видеоны туысқандарыңызға, достарыңызға жіберіп бөлісіп отырсаңыз. Дәміне қарай тұз, қарабұрыш сеуіп, араластырып қуырамыз. Бір қасық, шай қасық томат саламыз, қуырып аламыз. Үстінен 3 литр су құйдым, салқын су. Тағы да тұз саламыз дәміне қарай. Және лавр жапырағын саламыз. Тұзды көп салмаңыздар, себебі кеспе көжеде де тұз болады. Қайнаған соң 1 сағатқа қоямыз. Енді қамырымызды жаямыз. Қамырымыздың июі қанған соң өте жақсы езілмей пісіп шығады. Сонымен қатар жақсы жайылады. Менің каналымда бұдан да басқа дәмді пирогтардың, салаттардың, ыстық тағамдардың неше түрлі рецептер бар. Кіріп көрсеңіздер болады. Бешбармаққа арналған қамырдың рецебі бар. Қалай жаю керек, қалай илеу керектігі. Қамырымызды жайып алдық осылай. Осындай қалыңдықта болады. Енді кесеміз. Қамырды орап ұзынша етіп кессеңіздер де болады. Мен қысқалау етіп қамырды кесемін. Дәл осылай орап кессеңіздер де болады. Үй жағдайында дайын болатын лапша, яғни кеспе көже өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Қамырымыздың бәрін дәл осылай кесіп турап аламыз. Дайын болды. Жұмыртқа қосылғасын біздің қамырымыз сап-сары болып, әдемі болып тұр. Сорпамыздың қайнап жатқанына 1 сағат болды. Енді кеспемізді саламыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, қазақша каналдың одан ары дамуына септігіңізді тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып,
қолдап кетсеңіз. Бетін жауып, қайнаған соң піскенше, яғни кеспеміз піскенше 5-7 минуттай ыстаймыз. Осы кезде тамақтың тұзын көресіздер. Тамағымыз дайын болды. Өте дәмді болып шыққан. Істеп көріңіздер, ас болсын.